Жаңалықты сирек кездесетін оқиғадан бастасақ. Бүгін Алматыдағы нөмірі 4-ші қалалық клиникалық ауруханада бірегей ота жасалды. 31 жастағы ер адамның ағзасынан хирург мамандар 25 сантиметрлік арматура темірін алып шыққан. Әріптесім Жанар Ғаниқызы өмірде сирек кездесетін оқиғаның анық-қанығын айтып берсін. 4-ші қалалық клиникалық аурухана дәрігерлері бүгін ерекше ота жасады. Күндіз 31 жастағы ер адам іш ауруына шағымданып, стационардың қабылдау бөліміне өзі келген. Ал рентген суреті дайын болғанда, талайды көрген дәрігерлердің өзі таңдайын қақты. Извлекается инородный тело. Животка. Арматура. Около 25 сантиметров. Да, 25 сантиметров. Ота кезінде науқастан 25 сантиметрлік арматура алынды. Кейін белгілі болғандай, ер адам осыдан 2,5 жыл бұрын абақтыда отырған кезде осы темір сынығын жұтып қойыпты. Бірақ одан бұрын дәрігерлер денсаулықтың осынша уақыт бойы сыр бермегеніне аң-таң. Қалай болғанда да 54 минутқа созылған ота сәтті аяқталды. Науқас қазір жағдай тұрақты, операция сәтті өтті. Қазір ояну палатасына ауыстырылды. Енді бұндай жағдай жалпы медицинада жиі кездесіп тұрады, әсіресе кішкентай балаларды. Ер адамдарда да кездеседі, психикалық ауытқулар бар адамдарда, немесе әдейлеп жұтқан науқастарда. Енді осы операция сәтті өтті, арғай асқазанның жұмысы қалыпты, арғай қызметін атқарады. Бүгінгі 4-ші қалалық клиникалық ауруханада сәтті өткен осынау бірегей отаға 6 аурухана қызметкері қатысқан. Жалпы күн сайын стационардың хирургия бөліміне тәулігіне 50-ге жуық науқас түседі екен. Жанар Ғаниқызы, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы.